Алматы қаласы мамандандырылған ауданаралық қылмыстық істер жөніндегі сотының судьясы ерлі зайыпты Лейла мен Виктор Храпуновтарға қатысты сырттай үкім шығарды. Осыған дейін оларға байланысты 24 іс қозғалған. Яғни қызмет бабын асыра пайдаланып, мемлекет қаржысын алаяқтық жолмен жымқырды, заңсыз жекешелендіру жүргізді, заңсыз кірістерді заңдастырып алды, үлкен көлемде пара алды, ұйымдасқан қылмыстық топ құрып, оған жетекшілік жасады деген айып тағылған еді. Бүгін ұзаққа созылып кеткен тергеу амалдарымен күдіктілердің уәжіне нүкте қойылды. Лейла Храпунова 14 жыл, ал оның күйеуі Виктор Храпунов 17 жылға бас бостандығынан айырылды. Храпунову Виктору Вячеславовичу назначить 17 лет лишения. Виктор Храпунов айыпты деп танылып, 17 жылға бас бостандығынан айырылсын. Сондай-ақ мүлкі тәркіленіп, мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан айырылсын. Жазасын қауіпсіздігі жоғары қамтылған мекемеде өтесін.